Қайыңды орта жалпы білім беретін мектебінің жетінші сынып оқушысы Маратова Гүлімжан. Ғұмар Қараш, «Заманға жай». Ұмытылар ойым толғанар, толғанса, көңіл бұлғанар. Жалғаншы мынау дүниеде өліде тірі кім қалар? Жаманнан көйлек көз қалар, жақсыдан асыл сөз қалар. Асыл сөзі күңіреніп, оқтасын да толғасын. Жер шайқаған теңіздей толқып, жүрек қозғалар. Теңізден терең тез қатпас, тебіренсе, жерге жатпас. Заманға жайын көзге алар, жақсы ма түрі, жаман ба? Шалынған көзге нәрсесін жасырмас, жайыр сөз қылар. Заманның түрі бұзылды, жақсыдан үміт үзілді. Қайғы басты жүректі, бермеді тәңірім тілекті. Айтып, айтып кетейін, тыңдамаса, нетейін? Тыңдаусыз қалған сөздері дүниеде жалғыз мен емес. Міндетімді өтейін, білгенімді жасырмас, бейасылға басырмас деген ниет бар еді. Байлаған сертке жетейік, берер, бермес Аллада. Еңбек етпек пенде де ер мұрасы талапты. Таудан талап етейік, ар намысы кем болған, бар мақсұты шен болған, алаңы жоқ халық үшін күн мен түні тең болған. Сансыз салқын жүрекке жолдастық айтып нетейін? Қазақтықта бір сөз бар: жаманмен жүрген жүрімнен жақсы өлім көрген игі еді, жаманмен көрген күнімнен кірген көрім игі еді. Атамнан қалған бұл сөзді қайда тастап кетейін? Кетпегеннің белгісі заманымда не түрлі. Атқа мінген бала бар, ел бастаған аға бар, не жүрісте жүргенін білмейді ерген және бар. Бар дерге де болмайды, жоқ дерге де болмайды. Көріп тұрған бұларды жүректе бітпес жара бар. Салдыратып күймесін, жарқыратып түймесін, жерден күтіп жүрсе де адам таппас сұмдықты. Бір құдайға ешбірін көңіліме келмес кіргісі, кірмегенне бір пара іс мәнісін білмеген.